Биылғы оқу жылының басталғанына әлі көп бола қойған жоқ. Алғашқы қоңырауыны соғылып, жас шәкірттерін қабылдаған барлық білім ордалары өздерінің жұмыстарын бастап та кетті. Бөрлі аудандағы білім ордалары биылғы оқу жылын табысты бастады. Мектептердің бәрі оқу жылына сақадай сай. Сондай мектептердің бірі Ақсай қаласындағы нөмірі 5-ші мектеп. Бұл мектептің тарихы өте тереңде жатыр. Темір жол станциясы салынып, қалаға адамдар келіп жұмыс жасауына байланысты іргетасы қаланған мектепте қазір де балалар білім дәрімен сусындап жатыр. Біздің мектептің тарихы 1930 жылдардан басталады. Қазақстан станциясының құрылуымен қатар осы мектепте салынған. Себебі станцияға жұмыс жасауға келген адамдардың балаларын оқыту керек еді. Осылайша осы мектеп ашылған. Содан бері біздің білім ордасы үздіксіз балаларға білім беріп келеді. Біздің мектеп көптеген тарихи оқиғалардың куәсі болған орын. 1937 жылғы саяси репрессияны құрбандарында осы мектепке әкеліп паналатқан кездер болған. Әсіресе жер аударылып келген немістер осы мектепте жұмыс жасаған. Ақсай қаласындағы нөмірі 5-ші мектеп түлектерімен мақтанатын білім ошағы. Бұл мектептегі музей қабырғасында өздерінің белгілі түлектерінің суреттері ілінген. Мектеп қабырғасындағы музейде мектепті басқарған адамдар, қаланың дамуына үлес қосқан адамдардың бәрінің тарихтағы орны көрсетілген. Біздің мектепте әрқашан жоғары білікті мұғалімдер жұмыс жасады. Соның арқасында біздің балаларымыз үлкен өмірге еркін қадам басты. Танымал балаларымыз бар. Осы Ақсайдың дамуына үлес қосып жүрген керемет шәкірттеріміз де бар. Біздің үлгілі оқушыларымыз осы мектепті аяқтап кетсе де, әлі күнге осы мектептің қамын ойлап көмектесіп тұрады. Мектепке керекті заттарды алып беріп тұрады. Қазір біздің мектептің 80 жылдық тарихы бар. Соған қарамастан мектеп заман талабына сай білім беріп отыр. Біз толықтай жаңартылған білім мазмұнына көштік. Бұрын біздің мектепте спорт зал, асхана, мұғалімдер отыратын бөлмеде болмаған еді. Алайда мектеп жанынан қосарлығына жүргізілген құрылыс осы қиындықты шешті. Біздің балаларымыз ұлттық бірыңғай тестіде үнемі жоғары көрсеткіш көрсетеді. Балаларымыз қазақстандық, шетелдік жоғары оқу орындарында оқиды. Біз солармен мақтанамыз. Бұл мектеп бұрын өте кішкентай ғана мектеп болған. Кейіннен қосымша құрылысқа жер бөлініп, аясы кеңейген. Қазір бұл мектепте 736 бала білім мен тәрбие алып жатыр. Біздің мектеп тарихқа бай мектеп. 1937 жылдан ол қызметін жүргізіп жатыр. Осы біздің мектепке неге тарихы бай дейміз? Мына қуғын сүргін жылдары мектепке мұғалім болып, сол қуғын сүргінге ұшыраған адамдар да келіп еңбек етіп бастады. Ұлы Отан соғысы жылдары мектеп партасынан оқушылар майданға аттанды. Біздің көптеген мұғалімдеріміз, мұражайда олардың аты жөндері бар, портреттері бар. Көптеген мұғалімдеріміз де майданда майдангер болған. Енді содан кейін тәуелсіздік жылдары оған дейін бізде темір жолға бағынды біздің мектеп. Тәуелсіздік жылдары ең алғашқы қазақ мектептері ашылып, қазір біздің мектеп аралас мектеп болып саналады. Осы жылдарының ішінде көптеген біздің оқушыларымыз жоғары деңгейдегі жетістіктерге жетті. Министрлікте қызмет ететін оқушыларымыз бар. Ақсай қаласындағы нөмірі 5-ші мектепте өте мықты баскетбол командасы бар. Осы мектептің спортшылары күллі Ақсайды республикаға танымал етіп жүрген команда. Ал сол команданы ойынға Лариса Кайл дайындайды. Лариса Кайл өзі де осы мектептің түлегі. Өзі оқыған білім ордасында еңбек етіп жүрген ұстаз енді жас оқушыларды спортқа баулып, кезекті жарысқа дайындап жатыр. 8 жыл бойына үздіксіз дене тәрбиесінен сабақ беріп келе жатқан Лариса Кайл әлі талай таланттың бағын ашары сөзсіз. Мен осы мектепте 8-ші жыл қатарынан жұмыс жасап жатырмын. Балаларды дене тәрбиесімен шұғылдануға баулаймын. Өзім баскетболдан арнайы үйірме ашып, сол арқылы балаларды баскетболдан байқауларға дайындаймын. Біздің балаларымыз алтын доп байқауында 2016 жылы 1-ші орын алды. Одан кейін Бурабайда өткен республикалық байқауда 3-ші орынды иелендік. Біздің оқушыларымыз баскетбол ойнаудан өте жоғары дәреже көрсетіп жүр. Оның бәрі тынымсыз еңбектің арқасы деп есептеймін. Білім алу инемен құдық қазғандай десек, балаға білім беру одан да қиын. Себебі дүниеден хабар жоқ жас баланы сауатты адамдар қатарына қосу өте қиын жұмыс екені айтпаса да түсінікті. Бірақ осы салада абыройлы еңбек етіп келе жатқан ұстаздар қай мектептен де табылады. Биылғы оқу жылы басталып, балалар мектепке келісімен азғантай уақыттың ішінде біраз жұмыстар атқарылып үлгеріпті. Сондай мектептердің бірі нөмірі 2-ші мектеп.
Біздің мектебіміз 1968 жылы ашылған, бұл келесі оқу жылында 20 жыл толмақшы. Мектепте алғашқы директор болып Яков Леонидович Щербаков жұмыс жасаған. Көп жылдар осы еңбекке, мектепке еңбек сіңген Емельянов Виктор Петрович көп жыл еңбек етті. Одан кейінгі директор болып Нина Ивановна Дубова көп жыл жасады. Анау 90-шы жылдары Бимжан Адлегревич Үксепаев мектепке директор болғаннан кейін алғашқы қазақ сыныптары осы мектепте сол жылдар ашылған. Бала ұстаздың шамшырағы іспеттес, қалай ұстаса солай жарқырайды. Білімімен тәрбиесі қатар үлесім тапқан балалар қашанда өз талантын мойындатып жатады. Ал ол үшін ұстаздардың қосар үлесі өте көп. Ақсай қаласындағы нөмірі 2-ші мектеп заманауи мектептердің бірі. Бұл жерде негізінен инклюзивті білім беру әдісі жолға қойылған. Бұл мектепте рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласында көрсетілген туған жерді тану бағдарламасы жасақталып, балалар өлкетану жұмыстарымен шұғылданып келеді. Осы мектептің балалары жаздай өлкетану саяхаттарында болған. Біздің мектептің өзіндік ерекшелігі туралы айтсам, біздің мектепте өте жақсы жолға қойылған ол инклюзивті білім беру. Қазіргі елбасымыздың бағдарламасы бойынша 16-19 жылдарға бағдарламаның білім беру саласындағы бағдарламаның жаңа бағдарламаға көшуі, соның тарапында инклюзивті білім беру жолға қойылған. Бірінші сыныптар бар, барлық мамандармен қамтамасыз етілген. Тағы бір ерекшелігі айта кетсем, біздің мектепте туризм жөнінде біздің мектептің оқушылары, ұстаздары облыс көлемінде де, республика көлемінде танымал, әсіресе спорттық бағдарлаудан. Және біздің мектепте туризмге арналған әдейі жалпы білім беру бағдарламасы бар. Сол бағдарлама шеңберінде біздің мектептің барлық оқушылары, 2-ші сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейінгілердің барлығы да жаз бойы түрлі экспедицияларға шығып жүр. Түрлі еліміздегі жақсы-жақсы әсем орындар көруге тұратын тарихи орындарға шығып жүр. Және осы жұмысымызды жақсы жолға қойылғаны ол біздің мектебіміздің мұражайының жұмысы. Музейдің жұмысы ісін ұйымдастыру жөнінде биылғы жылы үлкен жетістікке жеттік деп мақтаныш ете аламын. Себебі Ресейдің Нижний Новгород қаласында өткен халықаралық үлкен байқауда біздің мектеп бірінші орынға ие болды. Ганима Сакимова тәжірибелі ұстаздардың бірі. Еңбек жолын 1976 жылы бастаған Галима Сакимова әлі күнге ұстаздық қызметін жалғастырып келеді. Бүгінде ұстаздың осы саладағы қызметіне 40 жылдың үстіне шыққан, қазір Ақсай қаласындағы нөмірі 2-ші мектептің музейінің меңгерушісі болып қызмет атқарады. Мен 1976 жылдан бері мұғалім болып жұмыс жасаймын. Алғашқы еңбек жолымды Жарсуат ауылындағы орта мектептен бастадым. Сол жерде география пәнінен сабақ бердім. Мұғалім деген сөз бұл жай сөз емес. Ол үлкен жауапкершілікті талап етеді. Адам жанын түсіну, бала образынан қарап, оның қандай бала екенін анықтау, кейін сол баламен жұмыс жасау мен осының бәрі ұстаз атты халыққа қажетті қасиеттер. Одан бөлек алдында отырған баланы өзіне қарата білу, бұл да үлкен өнерді қажет етеді. Менің бұл бағытта жолым болды, себебі мен өзім табиғатты сүйемін, саяхатқа шыққанды жақсы көремін. Сондықтан да осы салаға қызығатын балаларды ертіп алып, өлкетану бағытындағы жұмыстарға кірісіп кеттік. Міне содан бері 20 жыл өтті. Мен балаларды отанды сүюге, туған өлкені танып білуге баулып жүрмін. Кеңес одағы кезінде мен көбіне туристік фирмалармен бірігіп балаларды саяхатқа алып шығатынмын. Ал қазір білім бөлімі жанынан өлкетану бағытындағы бағдарлама аясында жер-жерді аралап жүрміз. Ғұмырының көп бөлігін ұстаздық қызметке арнаған Ганима Сакимова қазір жастарды өлкетану жұмыстарына баулып жүр. Биыл да жаздай мектеп оқушыларын жанына ертіп, туған жердің тарихын тануға аттанған. Облыстың көрікті жерлерін аралап, жастарға туған жердің тарихын түсіндіріп жүр. Ал осы мектепте 1989 жылдан бері жұмыс жасаймын. Мен бұл мектепте де география, химия, биология пәндерінен сабақ бердім. Ал қазір зейнетке шығуыма байланысты сабақ бермеймін. Қазір мен осы мектептің өлкетану музейін басқарамын. Осы музейді басқарғаныма 9 жыл болды. Мектептің 40 жылдық мерейтойына орай осы мектептегі музейді ашып, мектеп тарихынан хабар беретін орталық ашуды жөн көрдік. Бұл музейдің ашылуына біздің оқушыларымыз, мектеп бітіріп кеткен түлектеріміз көп көмектесті. Ақсай қаласындағы нөмірі 2-ші мектептің тағы бір ерекшелігі бұл
білім беру мазмұнында. Мектеп негізінен инклюзивті білім беру мазмұнына көшкен. Ол үшін арнайы бірінші сыныптан бастап балаларды жаңартылған білім мазмұнына сай оқытып жатыр. Бұл бағдарламаның ерекшелігі негізгі талап баланы шығармашыл ойлауға баулитындығында. Ұстаз тек жетекші рөл атқарып, балаға жетекшілік етеді. Баланың еркін ойлауына ықпал етеді. Осылайша еркін ойлай алатын білімді ұрпақ қалыптастыруға әсер етеді. Ақсай қаласындағы нөмірі 2-ші мектепте бастауыш сынып оқушыларына сабақ беретін Гүлмайра Молдабекова да тәжірибелі ұстаздардың бірі. Биыл кезекті оқушыларын қабылдаған Гүлмайра Молдабекова әр баласынан мықты білім алып, шығармашыл тұлға болып қалыптасуына ықпал етіп жүр. Тарыдай болып келген әр шәкіртін өз баласындай аймалайтын аяулы ұстаз осы жолда табанды еңбек етіп келе жатқан жандардың бірі. Қазір жаңартылған білім мазмұнына көшкен уақытта да балаларды заман талабына сай оқытып жүр. Облыс аудан бойынша курстар өткізіліп, барлық мұғалімдерді жинап, жаңағы дайындық жұмыстары жүргізілді. Қазіргі кезде енді бір қалыпты ретке түстік. Енді қиындығы әрине басында бастап кету өте қиын болды. Дегенмен де қазір барлық жағдайлар жасалуда. Соның себебінде енді қазіргі кезде осы жаңартылған бағдарлама тиімді деп ойлаймыз. Себебі оқушылардың шығармашылық қабілеттері, іздену қабілеттері жаңағы нығаюда, өз беттерімен жұмыстанып, қазіргі кезде оқушылар жаңағы өз істерін көрсетуде біледі деп айтуға болады. Ақсай қаласындағы нөмірі 2-ші мектептің тағы бір ерекшелігі бұл мектепте логопед жұмысы жақсы жолға қойылған. 2005 жылы логопед бөлім ашылып, сол жерге жұмысқа алынған Гүлбаршын Бақтиярова бүгінге дейін балалармен жұмыстанып келеді. Басында 2 класта 15 баладан болған логопед мамандар оқу үрдісіне ілесе алмай қалған балалармен жеке жұмыстанып жүр. Ал қазір мектепте 9 класс логопед қабылдауында тұрған көрінеді. Мен негізінен балалардың дұрыс жазып, дұрыс сөйлей алуларына ықпал жасаймын. Бала беске келген кезде ол барлық сөздерді дұрыс айта алатындай болуы керек. Және сөзін басындағы, әрі соңындағы әр әріпті нақты айта білуі қажет. Ал баланың жасы 6-ға келгенде ол бар әріпті анық айтып қана қоймай, бар әріпті дұрыс ести алуы қажет. Және естіген әріптерін дұрыс қайталау білуі шарт. Мектепке келген бала осыларды білмесе, яғни дұрыс сөйлемесе, айтылған әріпті дұрыс қайталамаса, ол баланы логопедке жазамыз. Өкінішке қарай қазір балалардың арасында дұрыс сөйлемейтіндер көбейіп тұр. Олар әріптерді, сөздерді дұрыс айтпайды. Бір өкініштісі, ауызша дұрыс сөйлей алмаған балалар жазуға келгенде де тап сол қателікті жібереді. Яғни бала қалай естісе, солай жазады. Ал бұл балалар өздері айта алмаған әріптерді сол қате күйінде жазып береді. Негізі бала бақшадан келгенде дұрыс сөйлей алатын болып келуі керек. Балалардың дұрыс сөйлеуіне, әріптерді анық айтуына ықпал етуге көмектесетін логопедтердің еңбегі зор. Бұл жерде логопед, психолог, дефектолог бірігіп жұмыс жасайды. Олар балалардың әріптерді анық айтуына көмектеседі. Бала логопедтің алдында қанша отыратыны өзіне байланысты. Бір бала логопедпен 2 жұма жұмыс жасап, жақсы сөйлеп кетуі мүмкін. Ал бір бала 2 жыл жұмыс жасайды. Бұл баланың мінезіне тікелей қатысты, дейді мамандар. Алайда қазір балалар мектепке келгенде олардың қатарына 20% бала дұрыс сөйлей алмайды. Өкінішке орай мұндай балалар жыл санап көбейіп барады. Мұның себебін нақты айту қиындау. Негізі қазір балаларда өте көп қиындық бар. Әсіресе балаларда танымдық қабілет өте төмен. Мұндай балалар дұрыс сөйлей де алмайды. Көріп тұрсыз, проблема әріде жатыр. Сондықтан да бір ғана дефектолог немесе логопед бұл балаға көмектесе алмайды. Сондықтан да балалармен психолог, дефектолог, логопед бәріміз бірге жұмыс жасаймыз. Бір балаға бірнеше маман көмектеседі. Яғни баланы жан-жақты зерттейміз, баланың танымдық қабілеті қалыптаса бастаған сәттен бастап, бала дұрыс сөйлей бастайды. Содан кейін баланың жағдайы да жақсарады, оқу үрдісі де жақсара түседі. Баланың мектепке келуге деген құлшынысы артады. Ақсай қаласындағы нөмірі 3-ші мектептің ерекшелігі мектепте ағылшын тілінен сабақ беретін клуб жұмыс жасайды. Бұл мектеп көп жаңашылдықты алғаш болып қабылдаған мектептердің бірі. Қазір бұл мектептің оқушылары ағылшын тілінде еркін сөйлейді. Халықаралық ғылыми практикалық конференцияларға қатысып, жүлделі орындар да алып жүр. Бұл мектепте қарашығанақ кен орнында жұмыс жасайтын ағылшын тілді мамандар арнайы келіп, балалармен тілдік курстар жүргізеді. Ал ол курстарға Ақсай қаласындағы басқа мектептердің де оқушылары қатысып тұрады екен.
Қарашығана кен орны өз жұмысын бастаған жылдары қалада құрлы жұмыстарды қарқынды жүргізге бастады. Сол жұмыстарын жемісі осы біздің мектеп. Мектеп негізі 1200 балаға арналып салынған. Қазірде біздің мектепте 1200 бала екі ауысымда білім алып жатыр. Мектепте өте жоғары білімді педагог кадрлар жұмыс жасайды. Біздің мектепте алғаш рет өзін өзі тану пәнін енгізу үрдісі қолға алынды. Жаңартылған білім мазмұны да біздің мектеп алғашқы болып көшті. Ағылшын тілін бірінші сыныптан бастап оқыту үрдісі де алғаш болып біздің мектепте енгізілді. Ал қазір барлық мектептерде ағылшын тілі пәні бірінші сыныптан оқытылады. Өзін өзі тану пәні барлық мектептерде енгізілді. Бұл үшінші мектептің тағы бір ерекшелігі мектептегі спорт секторының жұмысы. Бұл мектепте Ақсай қаласы бойынша ең үлкен спорт залы орналасқан. Бұл жерде облыстық үлкен турнирлер ұйымдастырылып тұрады. Ал мектептегі музей жұмысы балалардың өткенді тануына ықпал етіп тұрған орталық. Біздің мектеп жанындағы музейдің жұмыс жасағанына биыл 15 жыл болады. Музей балалардың бойын патриоттық тәрбие беруде көп жұмыстанып келеді. Өлкетану бағытындағы жұмыстар да осы музей арқылы жүргізіледі. Біздің музейде арнайы әскери патриоттық тәрбие беруге бағытталған жұмыстар да жиі жүргізіледі. Біздің музей облыстық байқауда бірінші орын алды. Биыл Ақсай қаласының 50 жылдық мерейтойына орай біздің музейде арнайы бұрыш ашылды. Ол жерден балалар қаланың тарихы туралы біле алады. Тәрбие саласы бойынша жетістігімізге келетін болсақ, біздер үйірмемен және де осы мектебімізден құрылған инспектор топтарын мақтанышпен айта аламыз. Мектебімізде бағдаршам жас тұрымтай жас полиция инспекторлары, барыс жас құтқарушылар тобы өз жұмыстарын, өз үлестерін мектебімізге қосуда. Батыс Қазақстан облысы бойынша Бөрлі аудандық білім беру ұйымдарының бәрінде балаларға ыстық тағам беру мәселесі жолға қойылған. Бірінші сыныптан бастап 11-ші сынып оқушылары арасында бір мезгіл тегін ыстық тағам беріледі. Айта кету керек, бұл тек Бөрлі ауданында ғана жүзеге асып отырған мәселе. Облыстың қалған мектептерінде мұндай үрдіс жоқ. Осы нөмір 3-ші мектептің асханасы да балалардың түскі үзіліс кезінде тамақтануына ықпал жасап отырған орталықтың бірі. Балаларға берілетін тамақты аудандық тұтынушылары сіз бекітеді. Барлық мектепте берілетін тағамдар мәзірі бірдей. Барлық мектептерде диетолог мамандар жұмыс жасайды. Олар балаларға берілетін ас мәзірін қадағалап отырады. Балаларға құрамда түрлі витаминдерге бай тағамдар беріледі. Қазір балаларға берілетін тағам ішінен шайды алып тастады. Оның орнына түрлі сусындар беріледі. Балаларды жақсы білім алулары үшін оларды дұрыс тамақтануы өте маңызды. Ақсай қаласындағы танымал мектептердің бірі бұл нөмірі 4-ші мектеп. Бұл жерде де балаларға жоғары білікті кадрлар білім мен тәрбие беріп жатыр. Бұл мектептің жеткен жетістігі өте көп. Ал солардың ішіндегі үлкені биыл өткен үздік мектептер анықтау мақсатында облыстық байқауда осы 4-ші мектеп бірінші орынды алған болатын. Осы жастардың қолында жастарды тәрбиелеу, оларға сапалы білім беру біздің міндетіміз. Осы міндетті биылғы жылда ары қарай жалғастырамыз. Бұған дейін де жалғастырдық. Енді елбасымыздың саясатын қолдаймыз, ары қарай жалғастырамыз. Қазір мектепте 1000-нің үстінде бала білім алып жатыр. Ақсай қаласындағы үлкен мектептердің бірі. Облыстық байқауда алдарына жан салмаған ұстаздарын біліктілігі жоғары. Аға буын ұстаздар жас мамандарға білмегенін үйретіп, тәжірибелерімен бөлісіп келеді. Алғаш рет мектеп табалдырығын 2007 жылы аттадым. Сол уақыттан бері мектебіздің түрлі жетістіктерге жетілуін байқап келемін. Мектебімізде оқушылардың рухани жетілуіне толыққанды білім алып, жан-жақты дамуына толық жағдай жасалған. Сонымен қатар, соңғы үлгіге сәйкес жаңа материалдық, техникалық базамен жабдықталғандықтан сабақ барысында ұстаздар сабақтарды жаңа технологияларды пайдаланып қызықты өткізеді. Мектебіміз 1991 жылы өз негізі қалап құрылғаннан бері елімізде болып жатқан өзгерістер, жаңа білім стандартындағы өзгерістердің барлығын бірінші болып көріп келе жатыр және де ауданымыздағы үздік мектептердің қатарында болып келе жатыр. Биылғы жылы мектебімізде 2017-2018 оқу жылында бірінші 11-ші сыныптарда 147 бала жаңа тәрбие алуда. Олар мектебімізде оқушылардың рухани дамуы, білімге ұмтылысын ояту мақсатында үнемі мұғалімдер ізденісте жұмыстануда жүреді. Әр мемлекеттің болашағы баласы. Сол баланың білімді, білікті болып қалыптасуы ардақты ұстаздардың қолында екені сөзсіз. Ақсай қаласындағы мектептер заман көшіне қалмай білім беру үрдісін жүргізіп отырғанын айта кету керек.